тәртіп сақшылары жарты тонна заңсыз ауланған балықты тәркіледі батыс қазақстан облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің мәліметінше жиырма тоғыз жастағы ақжайық ауданы тұрғынының автокөлігін тінту барысында салоннан сәйкес құжаттары жоқ бес келі балық табылған автокөлік арнайы тұраққа қойылды күдіктіден облыс аумағынан шықпау туралы қолхат алынған аталған дерек бойынша қазақстан республикасы қылмыстық кодексінің үш жүз бабы бірінші бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеу жүргізіліп жатыр